Арна экономикалық аймақтардың тағдыры қалай болады? Дәл қазір елімізде мұндай аумақтың 11-і құрылған. Оларға жалпы құны 317 миллиард теңге бөлінген. Бірақ мамандар қайтарымыз аз дегенді айтады. Демек, Елордада өтіп жатқан семинар барысында талқыға түсер мәселе аз болмайтын анық. Қазір сол тұстан тілшіміз Қорған Төреқожа тікелей эфирге шығуға дайын. Қорған, қайырлы күн, сөз кезегі өзіңізде. Рахмет, Марал. Я арнайы экономикалық аймақтар дамудың драйвері болуы тиіс еді, бірақ бізде Алматы, Харгос және оңтүстік аталатын арнайы экономикалық аймақтар ғана нәтижелі жұмыс істеуде. Ал қалғандардың шаруасына көңіл марқаймайды. Мұны өткенде оңтүстікті алқалы жиын өткізген елбасы Нұрсұлтан Назарбаев та тайға таңба басқандай етіп айтқан еді. Қорған экономикалық аймақтардың еліміздегі жалпы санынан хабардармыз. Енді бірі құрылатын сияқты. Өткенде Түркістанда да құру жайында әңгіме болған болатын. Я дұрыс айтасыз, Марал. Мемлекет басшысының тікелей тапсырмасымен осы оңтүстік өлкеде, яғни Түркістан облысында Түркістан экономикалық аймағы құрылатын болды. Бұл енді 12-ші аумақ болып жаңадан құрылады. Жалпы осы күнге дейін әлгі біз айтқан 11 аймақтың нәтижелі жұмыс істемеуіне не себеп? Бұл сұраққа менің қасында тұрған қазақстандық мемлекеттік жекеменшік әріптестік орталығының сарапшысы Ғани Жылысбаев жауап береді. Ғани Базарбайұлы, енді арнайы экономикалық аймақтардың нәтижелі жұмыс істемеуіне ең бірінші не себеп? Иә, дұрыс айтасыз. Қазіргі таңда 11 арнайы экономикалық аймақ бар. Оған бюджеттің әр түрлерінен 317 миллиард теңге бөлінді. Бірақ қазіргі таңда инфрақұрылымды жақсарту мақсатында одан 1-2 есе қаражат қажет. Ең бастысы, қазіргі таңда мемлекеттік жекешелік әріптестік заңында 26-шы бап бойынша бізде бағанағы мемлекеттік жекешелік әріптестік тетіктерін пайдаланып инфрақұрылым тартуға болады. Ол нені білдіреді бізде? Ол дегеніміз бюджеттен ақшаны шығымданбай, бағанағы инвесторлардың немесе жеке әріптестердің ақшасын пайдаланып, жақсы инфрақұрылым орналастырып, бағанағы аймақтардың өсімін үлкейтуге болады. Яғни бұл жоқ әлі бізде? Бұл бағана өзіңіз атап өткендей үш аймақта толықтай жұмыс істеп жатыр, бірақ көпшілігі бағанағы инфрақұрылымы жетіспеушіліктен кішкене қиналып, бағанағы жеке әріптестерді, бизнесмендерді тарту қиыншылыққа тартып тұр кішкене. Ал шетелдік тәжірибеде қалай бұл? Шетелдік тәжірибені айтып қарасақ, біз осы жақын арада Біріккен Ұлттар Ұйымының Еуропа экономикалық комиссиясының шақыруымен Минск қаласында болдық. Ол жерде бағанағы адамның әл-ауқатын жақсарту негізінде мүжә жобаларының рөлі атты халықаралық конференция өтті. Сол конференцияны пайдалана отыра бағанағы Минскте орналасқан арнайы экономикалық аймаққа бардық. Великий камень деп аталады, ұлы тас. Ол бағанағы екі ел аралық келісім бойынша жасалған бағанағы аймақ, Қытай арасы мен Беларусь арасында. Қазіргі таңда инфраструктура толықтай қамтылған, ол деген 400 гектар жер аймағы, және де бағанағы шетел заводтары, фабрикалары қазіргі таңда жұмыс істеуде. Ол бағанағы бір белдеу, бір жол бастамасы аясында тартылып жатқан инвестиция Қытай жағынан. Рахмет. Енді осы арнайы экономикалық аймақтардың нәтижелі жұмыс істемеуіне тағы бір себеп бұл қажетті инвестицияның аздығы, яғни барлығы тек қағаз жүзінде бекітіледі, оған кейіннен барып тек инвестор тартылады. Ал сарапшылардың айтуынша, ең бірінші қаражат көздерін тауып алып, сосын барып осы арнайы экономикалық аймақтарды құрған дұрыс. Яғни осы аймақтар алдағы уақытта хабтар сияқты жұмыс істеуі тиіс, дейді мамандар. Бұл мәселе қазір басталатын семинар барысында кеңінен талқыланатын болады. Марал, мендегі ақпар әзірге осы, сөз кезегі өзіңізді. Рахмет, келе байланыста болған әріптесім Қорған Төреқожа.